Бүгін біз қазақтың ұлттық ойыны «Хан талапай» ойынын ойнаймыз. Ойынның шарты: мен асықты ортаға шашқан кезде қызыл асық кімге бұйырса, сол хан атанады. Бізде хан атанды бүгін Рамазан. Орнынан тұра ғой, Рамазан. Балалар, қазір біз асықты тізіп қойып, асықты дәлдеп атамыз. Рамазан бірінші атады. Қалған балалар асықтың санына байланысты қатарға тұрып, дәлдеп атады.